Осы күнге дейін Қазақстаннан заңсыз шығарылған 670 миллиард теңге елге қайтарылды. Бұл туралы мәжілісте журналистердің сұрақтарына жауап берген премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев айтты. Сондай-ақ ол жабай жеміс-жидек пен саңырауқұлақ терушілерден алынатын алымға қатысты түсініктеме берді. Айта кетейік, салық заңнамасына енгізілген өзгерістеріне сәйкес 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап жабай өсімдік пен дәрілік шөп жинайтындардан салық өндіріледі. Этот вид сбора. Алымның бұл түрі бұрында болған. Ол ерекше қорғалған аймақтарда, қорықтарда қолданылып келді. Енді жаңа заң бойынша барлық жерде бірдей жүзеге асырылады. Алайда қарапайым халыққа алаңдауға еш негіз жоқ. Олар бұл салық түрін төлемейді. Тек кәсіпкерлік бағытта жабайы өсімдік саудасымен айналысатын, дәрілік шөп жинайтын бизнес субъектілері ғана алым төлеуге міндетті болады.